arkadaşlar. Sadaka durum. Yedinci atmalcısı. Olimpiyadalık deyip aytadi. İşine sabab so'qdi. 3 sovsaqdan birinchi bugilgan yerimi. 3 sovsaqdan birinchi bugilgan yerimi o'qib ustadik. Adirnani qanaqa qilamiz? Atamiz. Yettinni atib aytishga. Biroq hozir keliblarga o'qib, keyingi ish yo'qdan atib olib, bizga Bacakka qarang, o'tib atib olgandan keyin men o'qishdan boshladim. Her жақта. Тоқтаңыз. Бекежанда ойнап жатқан сияқты. Бекежанда ойнап жатқан сияқты. Қанша айттым, қате ұстаптым, қате. Тыңдау керек дейді, айтқан кезде тыңдау керек. Тыңдау да сүннет. Бірінші парыз тыңдау, потом орындау керек. Не, осылай. Болды, осы саусақпен ғана, екі саусақпен ғана. Мына столмайсыз. Әне. Осылай столмайсыз. Бүгінгі сол жағдар мына қара. Басқалар осы саусақпен үстіне. Болды, осылай жанында тұр. Жанында. Жұдырық жанында деймін. Жұдырық жанында. Шабақ шап деймін. Мына қол көтеріліп тұрады. Осылай. Мен секілді атым үшін дайындау керек, келу керек сабаққа. Сабақ қай жерде бересіз? Сардар садақ дейді ғой. Сайранда. Ақысы қалай? 2000 теңге болады. 2000 теңге. Сіз уже 5000 қораға кірдіңіз. Бұл кісі сабақ алып жатқан сияқты. Ай башталды. Сыртына қойылады, ол дәстүрлі ату. Оқ сыртына қойылады, бас бармақ бүгіледі, сұқ саусақпен үстіне ұстаймыз. Мына бас бармақпен ғана тартамыз, кейбіреулер былай ұстап жатыр, былай ұстап жатыр, былай ұстап жатыр, қате оның бәрі. Бас бармақпен бүгесіз, сұқ саусақпен үстіне бастық, осылай ұстадық, тартамыз, осылай атамыз. Ал келесі ат сәтісі олимпиадалық. Оқ ішіне саласыз да, егер саусақпен атсыңыз десе, бармақтан, үш саусақтың ұшы мен ұшы. Мына бірінші тұрған бүгілген жері бар ғой. Мылтық ататындар болса, мына ортасымен атады. Сол садақ ататындар үстіңгі жағымен, оқтың ортасында тұрады. Оққа тиіспейсіз, жай оқты қыстырасыз да, мына адырнаны тарту керек. Кіріс тартасыз. Түсінікті ғой? Sen kanda toyun üstünde doğumdan
Sen